Алматы шаһарындағы экономикалық сот ғимаратының алдына белгісіз біреулер жарылғыш затқа келіңкірейтін пластик құтыны лақтырып кеткен. Содан қауіптенген мамандар ғимараттағы адамдарды түгел сыртқа шығарып, қауіпсіздік шараларын іске асырып жатыр. Оқиға былай болған: Шевченко және Байзақов көшелерінің қиылысында орналасқан ғимараттың алдына Volkswagen Passat автокөлігі тоқтап, онда отырған күдіктілер көліктің есігінен сыртқа желім қағазбен оралған пластик құтыны лақтырады. Көп кешікпей оқиға орнына арнайы қызмет мамандары мен саперлар келіп жетті. Олар күдікті заттың қауіпі бар ма, жоқ па соны анықтап жатыр. Ал әлгі көліктің қазір тәртіп сақшыларына нөмірі белгілі болып отыр. Қалада кешенді іздестіру шаралары басталып кетті.